Сәлем достар, каналыма қош келіпсіздер. Бүгін сіздермен өте керемет ауызда еритін балды торттың рецептімен бөлісемін. Медовик. Көріп тұрғандарыңызда классический медовик. Өте дәмді, қонақ келгенде де жасайтын, тез дайын болатын рецепт. Құрамын төменге жазып қалдырамын. Мен барлық заттарды алдын ала өлшеп алдым. Бізге қажетті заттар: шекер, жұмыртқа, ас содасы, әсел және сары май. Біздің отта ерімейтін осындай темір ыдысымызды аламыз. Барлық заттарымызды салып, баяу отта қозғап отыратын боламыз. Біркелкі масса болып барлығы араласады. Асты күйіп кетпеуі керек. Тоқтамай осылай қозғап отырамыз. Шекеріміз ерігенде, міне көріп тұрғандарыңыздай, шекеріміз толықтай ериді, майымыз ериді. Сосын алдын ала дайындап алған 1 шай қасық содамызды саламыз. Көріп тұрғандарыңыздай, соданы салған соң осылай қозғап отыратын боламыз. Ешқандай түйіршіктері, соданың түйіршіктері қалмауы керек. Біздің массамыз 2 есеге ұлғайып көпіретін болады. Міне енді отты өшіріп, осылай суығанша 5 минуттай қозғайтын боламыз. Сосын ұнымызды електен өткізіп, 2-3 бөлікке бөліп ұнымызды саламыз. Барлық ұнды бірден салып жібермеңіздер. Қамырымыз қатты болып қалуы мүмкін. Сол үшін бөліктерге бөліп, жұмсақ қамыр болғанша осылай қозғап отырамыз. 50 грамдай ұнымыз рөл ойнайды. Мүмкін 50 грамм аз немесе 50 грамм көп. Сол үшін ұнды бірден салып жібермеңіздер. Міне мен қамыр иледім, қолға жабыспайтын, көріп тұрғандарыңыздай өте жұмсақ қамыр. Өзі бұл тәтті болған соң қолымызға жабысады. Енді мұздатқышқа салып 1 сағатқа қойып қоямыз. Біздің кремге сливки мен сгущенканы пайдаландым. 5 минуттай сливкимізді миксерлеп, үстіне сгущенканы салатын боламыз. Миксердің ең төменгі жылдамдығынан бастап, жылдамдығын көтеріп отырамыз. Креміміз қоюланады, 2 есеге ұлғаяды. Біздің креміміз дайын. Енді мұздатқыштағы қамырымызды алып, бөліктерге бөліп жаятын боламыз. Менде 6 коржик шықты. 22 размер. Мен домалақ етіп жайдым. Сіздер қалаған формаларыңызға салсаңыздар болады. Пергамент қағазының сапалысын таңдасаңыз, сол пергамент қағазының өзіне жайып, осылай пісірген ыңғайлы. 180 градуста 5 минутта пісіп шығады. Вилкамен тестамызды алдын ала осылай тесіп аламыз. Біздің тестамыз көтеріліп кетпеу үшін. Міне көріп тұрғандарыңыздай біздің коржиктарымыз дайын болды. Осылай өлшеп, шеттерін кесіп, тегістеп аламыз. Міне барлық коржиктарымыз пісіп шықты. Менде 6 коржик. Формамызға салып, коржиктарымызды крем жағатын боламыз. Үш-төрт қасықтан кремімізді салып, біркелкі етіп жайып шығамыз.
кремімізді бетіне жағып, мұздатқышқа креміміз сіңгенше 1-2 сағатқа қойып қоямыз. Енді біздің коржиктарымыздың жанында артылған үгінділерді жақсылап майдалап немесе блендердің көмегімен үгітіп аламыз. Ол бізге бетіне әсемдеуге қажет болады. Міне біздің медовигіміздің дайын. Енді жаңағы үгіндімізді бетіне себеміз. Біздің балды тортымыз дайын. Қалағанша әсемдеп столға қойсаңыздар болады. Сіздер де жасап көріңіздер, отбасыларыңызды қуантыңыздар. Дәл осы мөлшерде жасасаңыздар, сіздердің торттарыңыз өте керемет болып шығады. Егер видеом ұнаса, лайк басып, қолдап кетіңіздер. Каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Ас болсын!